30 атамыз мемлекеттік атазан күніне орайластырып, Павлодар облысы, Павлодар ауданына қарасты Кенжекөл ауылында қазақ аналары дәстүрге жол жобасы бірлестігінің филиалы ашылғалы жатыр. Павлодар Ақсу қалалары мен жақын маңдағы Атамекен ауылының осы ұйымның бірлестік мүшелері Кенжекөл ауылының мәдениет сарайына осы бүгінгі шараның ашылу салтанатына келді. Кен дала бижима. Жүлделеріңіз бар ма? Бар. 18 тамыз күні конкурсқа байқауға қатысқан едіміз. VIP гран-при алдық біз. Нам тәжіп бейіне. Мәсіл Сандуаш қанатқызы, мерекелеріңіз бүгін құтты болсын. Міне сіздер де бүгін осы біздің атазан мерекесіне орайластырып, салтанатты тұсаукесу рәсімі өтейін деп атыр. Қазақ аналарына жол ашыватсыздар. Ол да құтты болсын. Енді осы мәдениет үйі жөнінде кішкене айтып берсеңіз. Кенжекөлдегі мәдениет үйі 2019 жылы өз жұмысын бастады. Бұл ғимарат 2019 жылы жалпы ашылды. Ашылғаннан бері көптеген үйірмелер жұмыс жасауда. Бүгінгі күні бізде 6 үйірме жұмыс жасап жатыр. Балалармен кең дала би ансамблі, домбыра дастан домбыра ансамблі, төрімен вокал ұжымы, ертіс толқыны атты ардагерлер ұжымы вокалдық. Одан басқа қолөнершілер бар, жас қолөнерші деген қолөнер үйірмесі, және де мәдениет үйіне қарасты екі ауылдық клубы бар, Байдала ауылында және Толгай ауылында. Ырысты дүйсенқызы, мынау енді қазақ аналары дәстүрге жол жобасы қазір аналардың қолдауымен біз жалғастырып жатырмыз. Енді осыған біздегі мақсат жастарды тарту. Байқаудың қолдауымен республика бойынша қазақ аналар дәстүрге жол жобасы ашылды. Өсіп келе жатқан келешек ұрпақтарға ұмыт қалған дәстүрімізді, әдет ғұрпымызды, тәрбие, жаңа үйленіп жатқан отбасына өнеге үлгі болатындай ақыл кеңес беріп жатқан аналар осы бас қосып жатырмыз. Жұмыс жағы қалай, ұрпақтар сабақтастығы қалай? Бүгінгі күнде жастарды осы мүшелікке алып жатырсыздар ма? Енді осы Асыл қазына мүшесімін, Кенжекөл ауылында қолөнермен айналысамын. Бізге сай жастарға насихаттап және оларды осы қолөнерге мінекей құрметті аталар, міне бүгінгі күні сіздерге қонаққа біздер келіп қалдық. Бүгін сондай ерекше керемет күн, қазақ аналары дәстүрге жол жобаның ашылу салтанатын көруге сіздермен бірге өздеріңізбен қуаныштарымызды бөлісуге келіп отырмыз. Осындай істі бастағандарыңыз ертең келешек ұрпақтың келешегі үшін, жастарымызды өсіп немере шөберенің келешегі жарқын болсын деп сіздердің ақ баталарыңызбен ағзарымыз жайына өсіп ертең сіздердің жолдарыңызды басып әже болып оларды ақ кимешегін киіп қазақи нақышта инабатты ибалы қыздарды өсіріп жеткізу мәртебесі сіздердің қолдарыңызда. Сәлематсыз ба, Медет Мұхамедзәкірұлы, мерекелеріңіз құтты болсын. Бір шара ашылайын деп жатыр. Осы конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әрине бұл бастамаларыңыз өте тамаша. Дәстүрге жол атты осындай аналарымыз, ақжалықты аналарымыздың қазіргі ұлттық киімдермен жүру ол өскелең ұрпаққа өте тәрбиелік мәні зор деп ойлаймын. Енді қазіргі уақытта, қазіргі заманда сіздердің қолдауларыңыз өте қажет. Жастармен тәрбиелік жұмыстар жасауға барлығы дұрыс деп ойлаймын. Сонымен қатар өзіміздің ауылда қазір аналар тобы құрылуда. Міне қазір соны салтанатты ашуға дайын үстіндеміз. Ауыл тұрғындары мен қонақтары, сіздерді бүгінгі атазан мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Елімізде тыныштық болсын, халқымыз бай қуатты болсын, ауылымыз көркейіп, еліміз тек биіктерден көріне берсін. Thank you.
мектептері ашылуда. Ұлттық құндылықты ұлықтап, төл дәстүрді дәріптеу мақсатындағы республикалық жобаның негізін қалаушы, қазақ эстрадасына ұлттық бояу сіңіріп жүрген әртіс, продюсер, көп балалы ана Айнұр Жүгінісова. Қазақта руымды түзегің келсе ұлымды, ұлтыңды түзегің келсе қызыңды тәрбиеле деген сүбелі сөз бар. Ұлттық құндылықтарды өскелең ұрпақ бойына сіңіру тәрбие мен дәстүрді ұлғызды. Дәл осындай ұлттық құндылықты насихаттайтын бүгін Кенжекөл ауылындағы мәдениет үйінде Асыл қазына атты аналар бөлімшесі ашылу рәсімін жүргізу қазақ аналар дәстүрге жол қоғамдық бірлестігінің Павлодар облысының төрайымы Абсаттарова Айжан Абылхайырқызы және Асыл қазына бөлімшесінің төрайымы Мадиярова Алима Исақызы жүргізеді. Келіңіздер. Ал істеріңіз берекелі болсын. Өзім әді алып қалып тұрмын, бақтанаға табыс еткім кеп тұр. Ата деген. Бізде бірінші сіздерде міне Кенжекөл ауылы, үшінші бізде сен осы 42-тің 25-іне Атамекен ауылы ашылмақ. Оқушыларының, тәрбиеленушілерінің қолынан шыққан бұйымдары. Міне, барлығы міне көз алдыңда. Композиция керемет екен. Көптерін Наурыз керемет ақиқаттың оқушыларының істеген. Барлық бұйымдар ұлттық нақышта әрленген. Мағыналы да. Мағынасы бар. Сымбайт. Сымбайт, кабель салатын. Қандай әдемі. Қазір мода. Қазір мода. Есін осындай үйреніп алды міне, басқасын дүниелерін әжесіне. Тұра-тұра. Біз сұрақ қойдық. Мен қызымның Уәли Ахмет Айналхайет осындай міне неден өзі Инстаграмнан оқып осындай міне керемет неден бусыларды алып, заказ беріп осындай нелерді, міне, мойшақтан нелерді алып, өзі істейді. Бол қолынан, міне, осындай кроссовки, міне. Мынау қызыңыздың тоқығаны, иә? Неше жаста? 13 жас. Аты жөні кім? Уәли Ахмет Айнерхаят. Ой, қараңыздаршы. Мынаны қараңыздар. Мынау 13 жастағы қыз қазір осындай киім жасап атса, екіншісін тоқып атыр жаңа. Ертең Алла бұйыртып бір екі жылдан кейін биіктен көрінетін не болсын, өрген өссін. Есімім Жұмабай Амангүл. Осы Кенжекөл ауылдық көпшілік кітапханасының меңгерушісімін. Біздің кітапханамызда қиял, ғажайып қиял үйірмесі жұмыс жасайды. Жаңағы ол үйірмеде қолдан жасалған. Жаңағы көбінде біз кигізден ұлттық жаңағы пано жасаймыз. Және де кигіз өте пайдалы ғой, білесіздер. Текеметтер қолдан жасалған. Міне, панолар караван сарайы деп аталады. Бұны бұл үйірме ретінде ме? Бұл үйірме, иә. Аха, бұған оқушылар келеді. Оқушылар келіп тәрбиеленеді. А, жақсы екен.